Құрметті өскемендіктер, шағын аудандарды дамыту бағдарламасы бойынша біз өткен жылы бірталай шаруа атқардық. Бағдарламаның басты міндеті қаланың шеткері аудандары тұрғындарының өмір сапасын арттыру. Келісе отырып пішкен тон келте болмас. Тұрғындармен ақылдаса отырып, бірлесе жасалған жобалар қазіргі күні өз жемісін беруде. Өзіміз уәде еткендей, бұл үрдіс биылғы 2023 жылда жалғасады. Енді шағын аудандар бойынша алдағы жоспарларға нақты тоқтала кетсек, бұл қаражаты бөлініп, мақұлданып қойған жобалар, яғни міндетті түрде орындалатын болады. Бағдарламаға 19 аудан және маңайындағы тұрғын үйлер кешені кіреді. Көкжал барақ 7 дроп 1-ші үйдің жанында баскетбол, волейбол алаңы, Есенбеліндегі 6-шы үйдің ауласына балалар ойналаңқай орнатылады. 21-27 аудандардың жолдарына құны 40 миллион теңге шамасындағы қаражатқа қиыршық тас жол төселеді. Тұрғындардың қажеттілігіне орай Әл-Фараби даңғылының бойына ішіне кіріп тұруға болатын 4 аялдама павильон орнатылады. Сонымен қатар 19 шағын ауданда 1200 баланы қабылдайтын 2 жаңа мектептің құрылысы басталады. Баткина Мелисе шағын ауданында тұратын кішкентай қала тұрғындары мен олардың ата-аналарына қуанышты жаңалығымыз бар. Біз биыл сіздердің аудандарыңызда 300 орындық жаңа мектептің құрылысын бастаймыз. Аблакеткада да атқарылатын шаруа аз емес. Биыл ол жақта 2 тротуар пайда болады. Промбаза аялдамасынан Геологический 2-ге дейін және Малдыбаев көшесі мен 14-ші мектеп аралығында. Халық қатысатын бюджет аясында Геологический 2 мекенжайының ауласы абаттандырылады. Сонымен қатар Промбаза ауданында және Островский 22/1-ге балалар ойнайтын алаңқайлар салынады. Соғыраның жолдарын жөндеуге 50 миллион теңге бөлінген. Әзірге қай көшелер екенін нақты айта алмаймыз. Алдымен тұрғындардың пікірін біліп алуымыз керек. Алдағы уақытта кездесулер басталады. Сол кезде нақты қай көшелерге қанша қаражат жұмсалатынын анықтаймыз. Біз бұнымен сіздерді міндетті түрде ақпараттандыратын боламыз. Мұнымен қатар Фасадная көшесіне сквер және футбол алаңы жоспарланған. 2 көше Узбекская және Восточник 5-6 Титан Металлург 3 дачалар бірлестігіне баратын үлкен жол жөнделеді. Сондай ақ Жыланды кетіндегі жолдарды асфальттауға 48 миллион теңге қаржы бөлініп қойған. Учаскелердегі аталмыш алгоритм, яғни тұрғындардың кеңесімен анықтаймыз. Сонымен қатар Молдағұлов 15/6-дан Восток көшесіне дейін көшені жарықтандыру желісі орнатылады. Үлбі кентіндегі Носиков, Лахутова, Айтықов көшелеріне қиыршық тас төселіп, балалар алаңқайы қойылады. Меновнойда 53-ші автобустың жолы Өскемен-Семей трассасынан Радугаға дейінгі аралық орташа жөндеуден өтеді. Сонымен бірге Жеңіс мемориалы сквер жарықтандырылады. Тұрғындардың өтінішімен Металлург 6 бірлестігіне футбол алаңқайы салынады және Конечный көшесі жөнделеді. 22-23 аудандардағы Торайғыров пен Дробус көшелеріне асфальт төселеді. Алдабергенов, Бостандық, Сумин көшелеріне гравий төселеді. 40 миллион теңгеге Прутхоз кентінің көшелерінің асфальт ремонтына жұмсалады. Самсоновка ауылының жоспарына да айрықша тоқталып өтейік. Бұл жерде ескі көпірден үлкен трассаға дейінгі аралыққа 40 миллион теңгенің асфальттандыру жұмыстары жүргізіледі. Одан басқа гравий төсеу, футбол алаңқайын орнату жұмыстары жоспарланған. Береговая, Шоссейная, Солнечная, Степная, Третья фонарная көшелері жарықтандырылады. Тағы да айта кетейін, бұл жұмыстар нақты жоспарланып, қаражаты бөлініп қойған. Кейбір ауданның жоспарлары ауқымды, кейбірінікі шағын болып көрінуі мүмкін. Бірақ бұл жердегі басты нәрсе әр жол, әрбір шам, әрбір ойын алаңқайы ол сіз бен біздің бірлескен жұмысымыздың нәтижесі. Біз шағын аудандарды дамыту жобасын биыл осымен шектеп қалмауына барымызды саламыз. Жыл көлемінде қосымша қаржыландыру немесе қаражатты үнемді түрінде тағы да ақша көздерін табуға тырысамыз. Жуықта осы аудандардың барлығын жеке аралап шығамын. Сол кезде көзге ұрған кемшіліктерді тағы бір анықтап, проблемаларды бірлесе шешу мүмкіндіктерін қарастырамыз. Қаламызды бірге көркейтейік, өйткені ол біздің Өскемен.